Армысың құрметті менің тыңдарманым. Қазақша контентті қолдап, аудио әңгімені соңына дейін тыңдаңыз. Қызымның тағдырын қолдан құрастырдым. Ішімдегі құсамды бір ақтарып алмасам, маза бермейтін түрі бар. Қаншама тағдырларды оқимын. Кейбірі менің жағдайымнан да мүшкіл. Сонда да солар да өмір сүріп жатыр ғой деп жұбатамын өзімді. Жалғыз қызым бар, тағы да ең кенжем, Құдайдан тілеп алған қызым. Сол қызымды бойжетіп, оқуын бітірер шағында алып қашып кетті. Салтымызда бар болған соң, оның үстіне қариялар араласып басу айтқан соң басылдым. Әйтпесе, әубастақ жігіттің беймәлім жұмысымен алыс қалада тұратынын ұнамады. Кім қызын алысқа жібергісі келеді? Той өткен соң қызым күйеу баламен бірге батыс жақтағы қалаға аттанды. Күйеу бала сонда жұмыс істейді екен, бірақ не жұмыс екенін ешкім айтпайды. Тіпті қызым да ол турасында үндемейді. Сол кеткеннен қызым өскен ұясына бір келмеді. Телефонда сөйлескенде оның көңілі жарым екенін бірден сезіндім. Тәтпіштеп сұрамасам ештеңе айтпайды. Көрмегеніме 2 жылға айналғанда өзім іздеп бардым. Жалдап тұрып жатқан пәтерінде әзер іздеп таптым. Мені көрген қызым алдымен таңданып қарап алды да, артынан жылап мойныма асылды. Мен ұзатқан қыз емес, алдымда басқа біреу тұрған сияқты. Босанғалы отыр екен, онысын да айтпаған. Азып тозғаны сонша аруақтай боп кетіпті. Оны көріп өзім еңкілдедім. Қызымның жайы айтпай-ақ белгілі болды. Дастарханға қоятын нан мен қанттың өзін әзер іздеп таптау. Үстіндегі кигені тозы шыққан шүберек. Ашуым келді. Күйеуін сұрасам айтпайды, алып кетші дей береді. Күйеу бала мен барғалы басында сұққан жоқ. Айтып отырса, қызымның аяғы ауырлағаннан бастап үйіне келуді тоқтатқан. Одан бұрында біреуі бар екенін сезіп жүрген екен. Өзінен 10-15 жасар әйелдің қолына кіріп алғаны белгілі болыпты. Онысымен үйленбей тұрып, көңіл жарастырғанға ұқсайды. Ата-енесіне айтқан екен, ешбірі діләм демепті. Өздеріңнің өмірлерің, өздерің шешіңдер деп қала берген сияқты. Декретке шыққалы пәтерінің де ақысын төлей алмай, не өзінің асын тауып іше алмай қор болыпты қызым. Өмірі маған жылап бір проблемасын айтпаған еді. Алдымда еңіреп отырған бәрін жайып салды. Анаға мұнан ауыр не бар? Күйеу балаға оң қоңырау шалып жүріп, әзер дегенде таптық. Алып кетемін дегенімде үндеген жоқ. Құрсағындағы баланы да іздеме, жар болып жарытпасаң, әке болып та оңдырмассың деп қатты айттым. Сонда да үндемеді. Үмітім болған, менен қателік кетті, әкетпеңіз дейтін шығар деп ойлағам. Келіп екеуі жарасама дегенде үмітімде ақталмады. Пәтерді тапсырып, жинап теріп кетеміз дегенше бір апта өтті. Бас сұқпат. Тек көршілері ғана бастарын шайқасып, қызыммен келіп қоштасып кетіп жатты. Құда мен Құдайғиғада, ертең неге өйттіңіз демеңіздер. Жағдайы осылай деп қоңырау шалып, алдарынан өттім. Қайтып бірі де хабарласпады. Содан кейін қызымды алып елге қайттым. Ағаларынан ұялып жеңгелерден қысылған қызым баласын уақытынан бұрын босанып қойды. Уайымнан ба көп қан жоғалтып қатты қиналды. Қасарысып мен де құдалардан сүйінші сұрамадым. Солардың қаны ұл бала ғой. Түбінде елін табар анық. Көпке дейін қызымның өмірін талқандағандай күй кешіп, өзімді жайсыз сезіндім. Кім жақсат берер дейсің? Не дейсің? Зәуреш қызын өзі барып алып келіпті деген өсек жайылып, 2 жылдан соң ол да басылды. Ендігі уайымым сол қызымның арқа сүйер бір азаматының болуы еді. Сіңлі құрбыларыма айтып күйеуді өзім іздедім. Ұлы есейіп кетпей тұрғанда, тұрмысқа шықса жақсы отбасы болып кетер деген үміт қой баяғы. Қызым онда мұғалім болып жұмыс істеп жатқан. Ұялмастан қызыма күйеуді өзім іздедім. Көп жігіт шықты. Бірі ажырасқан, енді бірі әлі үйленбеген. Енді бірінің жары қайтыс болыпты. 2 баласы қалыпты қолында. Біреуге күлкілі шығар. Соның барлығымен алдымен өзім сөйлестім. Біразы қызының орнына өзі сөйлессе, демек қызының есі дұрыс емес немесе кеміс деп ойлаған.
енді бірі кездескісі келмей қашқалақтады. Тек жары қайтыс болған жас жігіт қана менімен ересек адамша сөйлесті. Мен махаббат немесе жас қыз аңсап отырғаным жоқ. Қызыңыздың бір ұлы бар екен. Менің 2 балама да ана болса жеткілікті деп әңгімені қабырғасынан қойды. Мен де сол жігітке тоқтап, қызыммен кездестірдім. Қазір міне 3 жыл өтті, қызым бақытты. Толысты, бетіне қан жүгіріп, езуіне күлкі үйірілді. Батыстан келгелі еркі тыныстап, күлгенін байқамап едім. Қазір оны мен бірге өзім бақыттымын. Алланың қалауымен қазір нәресте күтіп отыр. 2 елдің баласы болса да күйеу балама рахмет. Басын қосып тәрбиелеп, бір-біріне бауыр бастырып отыр. Енем болмаса қайтер едім, жалғыз қалар едім деп, менің қызыма күйеу іздегенімді айтып әзілдеп қояды. Міне, мен осылайша қызымның тағдырын өзім құрастырдым. Шытырман өмірін сындырып қайта құрастырғандаймын. Мақтасаңыздар да, даттасаңыздар да осы. Оныма еш өкінбеймін. Құрметті менің тыңдарманым, осы әңгімем сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алда түрлі бастан өткен оқиғаларды баяндайтын боламын.